Ағайын сөздің да көңілге ойды тоқытқан, еске сөздің өрнегі аттадан балаға жеткенді. Домбыраның шанағынан талай сырлар төгілген, жақсы сөзді қадірлеген елдің олы болғанды. Теледегі бір көшекен көшкен сайын жылжыды, байлық деген қолдағы құс ұстамасаң ұшады. Бүгінгі бақ ертең сынақ, бүгінгі жас ертең қарт. Адам болып туған пенде жақсылықпен қалсынар. Дүние, ай дүние, жалған дүние, келген адамым кетпей ме? Адамның жақсы аты қалса, одан артық жоқ сыйы. Сөзі ақыл еді, әже сөзін ақыл еді. Үлкендердің батасымен қазақ елі жақын еді. Бірлігіңнен айырылма деп кеткен ғой бабалар. Ағайынның арасына жаман сөзді салмаңдар. Адал жүріп ақ сөйлеген арың ешкім таптамаған. Біреудің малын қызықтамай өз несібесін сақтаған. Жетім көрсе жебеген ел жолаушыға жол берген. Қонақ келсе құт көретін, берекесін мол берген. Анасының ақ тілегі, әкенің бар ақ батасы, перзентінің тірегі. Қартайғанда ата-анаң саған қарап қалады. Кеше сені әлдилеген қолдар бір күн талады. Дүние, ай дүние, жалған дүние, келгенін адам кетпей ме? Қалса, одан артық жоқ сыйы. Бірлік кетсе ел азады, ырыс кетсе үй азады. Жақсы сөзбен көңіл өсер, жаман сөзбен жан тозады. Сондықтан да ағайын, тілге ие бол, ойға ие. Өмір қысқа, уақыт жүйрік, жақсылық қыл әр күнде. Бала өседі, ата қалар, бала өседі, іс қалар. Артында жақсы іс қалдырған адамның аты ұзақтар. Малда қалар, дүние қалар, бір күн бәрі жоғалар. Адамдықтан айнымасаң, жақсы атың сол қалар. Дүние, ай дүние, жалған ел ұмытпас. Ескі сөзді естеген көңілге түйіп кетеді. Жақсы сөздің қадірін жақсы адам біледі. Атадан қалған аманат, адалдық пен ақ ниет. Қазақ деген ел барда, өлмесін ешқашан қасиет.